Соғыс адамзат тарихындағы ең қайғылы қасірет. Биыл кеңес әскерінің Ауғанстан жерінен шығарылғанына 35 жыл толып отыр. Осыған орай Ауған соғыс ардагерлері облыс бойынша автошеру ұйымдастырды. Экранға зер салайық. Ауған соғысы кеңес одағы тұсындағы тарихтың қайғылы беттерінің бірі. Биыл кеңес әскері Ауғанстаннан шығарылғанына 35 жыл толады. 1979 жылы отан алдындағы борышын өтеп жүрген қатардағы сарбаздар басын қатерге тігіп өзге елде жан пида етті. Сұрапыл соғысқа Қазақ даласынан 22 мыңға жуық сарбаз аттанды. Оның мыңға жуығы қан майданда жан тапсырды. Ауған соғысының ардагерлері мен мүгедектер қоры шайқаста қаза тапқан сарбаздарды еске алып құрмет көрсетті. Жасап отқан автошеруіміз жасөспірімдерге әскери тәрбие, біздің отбасын, Ауған соғысының ардагерлері бар. Енді тілейтінімін отанымыз тыныш болсын, біздің Қазақстан жерімізде бейбітшілік болсын, тек қана жақсы пен осылай кездесіп. Мерейтой аясында қор ерлік сабақтары мен жастар арасында дөңгелек үстелдер өткізуді жоспарлап отыр. Бүгін кетеміз, сол бүгін 11-і, 12-сі, 13-і, 14-і, 15-і күні бітеді. Осы саябақта деп жандарын пида еткен жауынгерлердің қайсарлығы мәңгі ел жадында сақталары анық. Ұйымдастырылған шаралар легі де бұның бірден бір дәлелі. Ақмаржан Қалымбек, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат.